Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Жансая. Бүгін біз осындай үй жағдайында керемет дәмді пряниктер дайындайтын боламыз. Дәмі ерекше болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Пряниктерді біз дайындау үшін ең алдымен қамырымызды дайындап аламыз. Ол үшін аздаған ұнымызға, яғни мөлшерде берілген ұнның кішірек бөлігін алып, жекелеп алып, оған қантымызды, тұзымызды қосып араластырып аласыз да, қайнап тұрған ыстық сүтіңізді құйып, жақсылап біркелкі масса болғанша араластырып аласыз. Кейін осы массаға бір жұмыртқа және де 2 жұмыртқаның сарысын қосып жақсылап тұрып араластырасыз. Және де біркелкі масса пайда болғанда қалған ұнды қосып разрыхлителмен бірге жақсылап қамыр пайда болғанша елеп аласыз. Кейін илеп алған қамырымызды біркелкі етіп, төртбұрышты етіп жаясыздар оқтаудың көмегімен. Орташа қалыңдықта, қатты қалың емес, қатты жұқадай емес. Жайып алғаннан кейін кез келген ыдыстың немесе арнайы кесетін заттың көмегімен дөңгелекше етіп кесіп аласыздар. Кесіп алған осы пряниктерімізді 180 градуста қызып тұрған пеште 20-25 минут пісіріп аласыз. Біздің пряниктеріміз піскенше бетіне жағатын крем дайындасақ, ол үшін жаңағы 2 жұмыртқаның ағына кішкене шым тұз қосып жақсылап аппақ болғанша бір араластырып аласыздар да, қантыңызды қосып жақсылап тағы араластырасыз. Қатты қоюлатып араластырудың қажеті жоқ, кішкене орташа қоюлықта араластырып аласыз. Кейін піскен пряниктерімізді суытып алып, осылай бетіне малып шығасыздар. Полностью, яғни бүкілімен малып алсаңыздар да болады, немесе мен сияқты бетіне ғана малып алсаңыздар болады. Кепкенше 2 сағатқа қойып қоясыздар. Пряниктеріміз дайын болды. Ас болсын.